Ассалаумағалейкум, қымбатты көрермендерім! Сіздермен бірге мен, Қызыдар, әдеттегідей, және мен қасымда Қыз Мықты. Бүгін топ 3 модтарды көрсететін боламын. Ал мына модты көргендеріңіздей, ұшақ мод. Бұл мод үшінші мод болады, үшінші орындағы мод. Өте керемет ұшады. Және қазір ұшатынын көрсететін боламын. Ал отырып алайын. Ей, оппа деймін да, қазір, достар, ұшамыз. Артынан и Қыз Мықты артынан еріп ұшып келе ма? Ай, чқин, чқин. Мынау неғып ұшпай? О, ұшып барамыз! У, достар, міне, ұшып барамыз! Oh my God, көрдің ба? Біз ұшып барамыз енді. Ана Қыз Мықтының соткасынан қарасақ, ұшып бара жатыр, бұлттардан кетіп бара жаттық біз деген. Йо, достар, бұл модты енді модтардың ссылкасын бер десеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер, сосын ссылкасын беретін боламын. Еу, аспанға қарап тұрсың ғой. Ұшақ қайда? Менде бар ма? Бар ғой. Қандай жетінде тұратын, айтшы маған. Ал енді екінші топ, екінші модты көрсететін боламыз. Не, достар, енді топ 2 мод, ол Херобриннің моды. Бүйтеміз, бүйтеміз, андай темір адам жасағандай ғой, өстіп істейміз да. Сосын өйстеміз. Ей, мынандай нәрсені қоя саламыз. Оппана, Херобрин шықты, достар! Бірақ мынау не екенін білмеймін, жоғалып кетеді. Әне, достар, атып жатыр, өзі көрінбейді еще да. Йо, достар, енді оны табу деген бір азап болады, оны табу деген бір азап болады. И жоқ, и выживание болсақ, андай не ғой да, мынандай нені қойып жібереміз. Ё-моё! Oh my God! Херобрин! Херобрин! Міне, Херобрин, Херобрин! Ойбай, мынау деген телепортация. Oh my God! Ой, ей! Қара скелет жасап жүр. Oh my. Енді Херобрин, Херобрин ғой. Мынандай енді, мынандай, мынандайды қойып жіберсек, ол да Херобрин болады енді. Бұл да Херобрин болады. Oh my God. Йо, не Херобрин деген? Йо, мына жерлерді жарып тастап. Йо, мені ұрып тастады ма? Бәрібір де роман. Ұрады бәрібір, бірақ не істемейді. Өйткені біз творческий де тұр. Мынау деген граната болады екен ғой. Қазір иттердің бәрі шығады. Әне, өлтіріп жатыр, достар. Әдейі иттерді шығардым жұмыртқамен. Е, Херобрин не? Е, Херобрин келген. Енді біздің қолымыздағы неғып лақтыра? Е, жоғалып кетті. Ал, достар, енді келесі модқа көшеміз. Херобрин тістеп жатыр аналар. Е, не істеп жатыр мыналар? Жан жағын қарашы, жан жағын. Херобрин жоқ. Бомба! Херобрин бомба тастап кетті. Әне, Херобрин, міне, Херобрин, міне, міне, Херобрин, Херобрин. Мә, мә, мә. Міне, ана ұрып жатыр ғой. Ал, достар, кеттік. Ал, достар, міне, қолымдағы не деп ойлайсыздар? Бұл алмазный қылыш. Бұл сиқырлы деп ойламаңыздар енді. Мына төбелеседі ғой, төбелеседі, төбелеседі. А мынау қазір мынау осы человек. Енді мына медведьті көрсетсек. Е, е, ұрсайшы, медведь! Қазір мына, достар, енді мынау итті көрейік. Ей, о, міне, мына бүйтіп жіберсек. Әу, мынау адам болмайды дейді. Достар, міне, енді мына бүйтеміз, өрмешкі. Ей, сосын мына аңғар шығарып жатыр андай періштелерді, қазір шығарады, быш быш өлтіреді. Э, о, молодец! Міне, өлтіріп жатыр, достар, періштелер. Бұл топ 1 мод, топ 1. Достар, енді келесі неміз? Мына зомбиді өлтіремін. Енді келесі мынау даса житель, бағана періште ғой. Мынау ведьма, ведьма. Мына өңешін қоямыз. Не істейді сонда бұл? Не істейді? Лақтырады, андай заттарды лақтырады өйстіп. Ведьма ғой, короче, солай айтқанда. Келесі скелет, скелет. Енді скелет мынандай. А, бағанағы ше, бағанағы мынау бар ғой, мынау, достар, міне, мынау қолына таяқ ұстаған. Қазір көрсететін боламын. Қолына таяқ ұстаған мынау иссушитель. Ей, мен басым айналып кетті ме, не болды? Иә, иссушитель. Мынау бүйтеді вообще, таяқпен, қылышпен ұрады ғой да. Сондай енді вроде бы. Енді мынандай қылып өте кетейін. Мынау бүйтеді, аңға сиқыр атып жатыр, анау ұшырып жатыр, анау сиқырмен атып жатыр, мынандай, мынандай, мынандай нәрселермен атып жатыр. Достар, көрдіңіздер ме? Өте мықты ғой, достар. Ұшырады ананы ше, ұшырады өйстіп, ұшырады да, қазір жерге быш етіп өліп қалады. Достар, мен топ бір мод деген өзіме ұнады. Менің қолымдағын қарашы. Вроде бағана вроде. Енді қазір, достар, қазір, достар, мынаны бассам, мынау біздің досымыз, достар. Мынау кәдімгі біздің Селияны, енді жителіміз ғой, короче. Дауысы да соған ұқсайды. Өзі жүгіре береді, жүгіре береді, есіктерді ашып жүреді. Қазір сіздерге балтаны көрсетейін. Сосын балтаны көрсетейін. Мынандай топор, топорды айтқанда мықты ғой енді былай айтқанда. Енді сау болыңыздар, достар, сау болыңыздар. Юху!